Бүгін Қытай халқы шығыс күнтізбесі бойынша жаңа жылды тойлап жатыр. Бұл мерекені Қытай тұрғындары Чунцзе немесе көктем мейрамы деп те атайды. Биыл жаңа жыл қаңтардың 30-нан 31-не қараған түнге түсіптір. Ай күнтізбесі бойынша 2014 жылы көк жылқы жылы. Бұл жануар Қытайда мықты денсаулық, бақыт пен табыс белгісі болып есептеледі. 3000 жылдық тарихы бар мерекеге тұрғындар ерекше мән беріп, оны әр жыл сайын үлкен салтанатпен атап өтеді. Тума-туыс, дос-жарандар бір-біріне сыйлық беріп, жылы лебіздерін білдіреді. Мейрамға байланысты Қытайда екі апта демалыс жарияланды.